қазақ қоғамында еш қашан өлмейтін бір өміршең тақырып бар ғой тоқал деген кез келген еркекке айтсаң құлағы елең ете қалады ғой не дейді не дейді деп ше сол енді қазақ ата бабамыз уақытысында тоқал алып не ұтты біріншіден құдай қағидасын орындап жесір алып жетім бағып үлкен сауапқа батты елде жесір болмағаннан кейін жезекше болмады әрқайсысының егесі болды да енді жезекше болмағаннан кейін зина болмады зина болмағаннан кейін шата ұрпақ туылмады шата ұрпақ туылмағаннан кейін қазіргідей елде қыстекелер мен еркек шоралар болмады алланың үкімі орындалғандықтан алла тағала қазақ халқына қаһарын тіккен жоқ сол себепті елде тайфун цунами торнадо сияқты табиғи апаттар орын алған жоқ Сөзінің қысқасы қазіргі қоғамда қазақ халқына тоқал керек ба керек емес ба